Саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау үшін арнайы мемлекеттік комиссия құру туралы бастама өте маңызды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бүгінгі үндеуі жазықсыз жазаланғандар туралы ойдың жинақталуына әсер етеді. Репрессия тақырыбында саяси сипатпен қатар әлеуметтік трагедия жатыр. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің проректоры Дихан Қамзабекұлы осылай дейді. Сонымен бірге біз әдетте тек қайраткерлер ғана айтып жүрдік. Ал оның ішінде қаншама діни қайраткерлер бар, соғыс құрбандары бар. Жап жас 18 жасында кетіп, өмірін сонымен аржағы жаңа шейіт кетіп, немесе азаппен қаншама жылдар арқалап кеткен азаматтар бар. Не көрді? Ешқандай қызық көрген жоқ. Осының барлығында қазіргі комиссия құрылмақ, алдағы комиссия осының бәрін жік-жігімен, жүйе-жүйесімен өркендетті деңгейде қалпына келтіреді деген үмітіміз бар. Сол үміт ақталса деген халықтың да сенімі бар.